Эсенсизбек көрермен Жетсу арнасының тікелей эфирінде отбасылық өмірдің қыры мен сырына арналған сыралғы хабары. Бүгінгі тақырыбымыз қарашаңырақ деп аталады. Бізге хабарласыңыздар, ой бөлісіңіздер. Біздің байланыс нөміріміз 4017-57, ал қала коды 872-82 екенін естеріңізге саламыз. Олай болса, бүгінгі студияның құрметті меймандарымен таныс болыңыздар. Алматы облысы әкімі аппаратының әдеп жөніндегі өкілі Ғабит Тұрсынбай және дәстүрлі әнші Бейбіт Мұсаев студия Қош келдіңіздер. Енді бүгінгі тақырыбымыз қара шаңырақ деп аталады. Жалпы қара шаңырақ үлкен үй дегеніміз не, Ғабит аға? Өзіңіз бастасаңыз. Қара шаңырақ қазақ үшін қасиетті ұғым. Себебі осы қара шаңырақтан түлеп ұшқан балалар өмірдің талабына сай жан жаққа тұрмыс тағы басқа дүниелерменен ұзап, қашықтап кетіп жатса да, әр дайым өзінің қара шаңырағына оралып отырған. Қара шаңырақ осы қазақи дәстүрді, қасиетті, бүткіл салт-сананы сақтайтын қасиетті ұя ретінде халықтың ұғымында қалыптасқан десек артық болмас. Енді жалпы қара шаңырақтың қасиеті туралы айтсақ, Бейбіт аға. Енді жалпы қазақта атадан балаға мұра болып қалған үйді киелі үй деп санаған. Енді оны ел ағайын жұрт туыстар болып қара шаңырақ деп құрмет тұтқан қара шаңырақты. Енді жалпы қара шаңыраққа негізі ұл бола ие болады қазақта. Енді мына сол ұл бала ол кенже. Үйдің кенжесі. Үйдің кенжесі. Кенже ол ие болып қалған сол үлкен қара шаңырақ. Басқа да жаңағы жас үлкен ағайын туыс бауырлар бар ғой. Сол бауырлар үшін өте киелі, қадірлі, жаңағы қасиетті болып саналған үй болған. Енді жалпы бұл қара шаңырақ қазақ тарихында енді сол үйдің ұлдың әкесі тірі болса да, е болмаса қайтыс болып кеткен болса да, сол ауылдың адамдары алыс сапарға аттанарда сол қара шаңырақтан міндетті түрде дәм тататын болған. Бірінші сол үйге келіп түсу керек. Түсу керек. Жаңағы батырлар болсын, жаңағы молдалар болсын, би шешендер, көсемдер болсын, барлығы міндетті түрде сол үйден дәм татқан соң жаңағы алыс сапарға аттанатын ауыл адамдары болса да, я болмаса сырттан бір қонақтар келіп жатса да деп жаңа айтып кеттік қой. Енді өлі разы болмай тірі байымайды дейді. Сол әулеттен шыққан жаңағы үлкен кісілерге Құран бағыштап, дұға тілеп сапарға бірден аттанатын болған. Енді қазақ тарихына жүгінетін болсақ, мына Абылай ханның жаңағы қара шаңырағы уәліге, уәліден одан Шыңғысханға қалған деген тарихтан оқып білеміз. Енді қазақ тарихындағы атақты кісілердің жаңағы қара шаңырақтары 100 жыл өтсін, 2 ғасыр өтсін, жаңағы тәрбие мектебі ретінде әлі күнге дейін қазір пайдаланып келе жатыр. Ғабит аға, ал қара шаңырақтың қасиеті жайында сіз не айтасыз? Жалпы ауылда туып өстік, біздің өзіміздің көзімізбен көрген нақты өзіміз түйсінген дүниелерді айтқанымыз дұрыс шығар. Енді бұл қара шаңырақ дегенде әрбір қазақ баласы біледі ау, иә? Негізі менің әкем Ұлы Отан соғысының ардагері, 30-шы жылдардағы ашаршылықты да бәрін бастан өткерген адам еді. Ол кісі жаңа Бейбіт айтқандай, осы дүниеден өтсем, сүйегім осы қара шаңырақтан шықса, арманым жоқ деп айтып отыратын. Осының өзі қара шаңырақтың қазақ үшін қаншалықты қасиетті екені. Содан кейін мысалға бір әулетте қара шаңырақта қанша ұл болса, сонша келін сол үйдің босағасын аттап түседі. Қара шаңырақтың босағасын аттап түскем деп апаларымыз осы қара шаңыраққа түстім деп айтып отыратын. Содан кейін сол қара шаңырақтың өзінің ережесі болады. Сол ережеге бағыну. Оның қаншама қайналары болады, қайнағалары болады. Тіпті анау жеті атасының аттарын атамау сөз сөйлеген кезде. Оларды әдеппенен орағытып өту. Сол
Kazakta bunun bәрі кие саналған ғой. Осы тәрбие мектебі үлкен қара шаңырақ болып есептелген. Қара шаңырақтағы үлкен кісілер, ата мен әже, әке мен шеше, бала, немере. Мысалға қазақта неге қара шаңырақты кенже балаға көбінесе қалдырып отырған? Өйткені кенже бала ата-анасына жақындау болады. Өзге балаларға қарағанда. Себебі үлкен баланы қазақ тұңғышын алдымен үлкендерге ата-анасына береді де, ол атасы мен әжесінің баласы болып, өзінің туған әкешесіне онша жақындау болмайды. Ол сыртқары жүреді. Ол содан кейін бөлек шығып, жеке отау құрады. Ал енді қанша айтқанмен кенженің аты кенже, үлкен баласына бере алмаған ықыласын, махаббатын ата-анасы көбінесе кенже балаға үйіп төгеді. Сондықтан кенже бала да ата-анасына жақын болады да, сүйікті, сүйкімді болып, ол бір жағынан табиғи дүние, жаңағы ата-анаға жақын болады. Ал енді бүгінгі қазіргі таңда мысалға жағдайға байланысты балалар шетелге оқуға кетеді. Қызмет көп. Ғабит аға, рахмет сөзіңіз аузыңызда. Бұл тақырыпқа әлі алда келеміз. Дәл қазір сөзімізге тұздық болар бір бейне сюжет көріп алайық, одан кейін сұхбатымызды жалғастырамыз. Атадан балаға мұра болып қалған үй киелі үй деп аталады. Оны ел, ағайын туыстары қарашаңырақ деп құрмет тұтқан. Қарашаңыраққа ұл ғана ие болады. Үйде кенже балаға ерекше ықласпен қараған. Себебі отбасының іргесінің берік болуы тікелей кенже балаға байланысты. Үлкен балалары отау тігіп енші алып, бөлек шыққанда ең кіші ұл ата-анасымен бірге қалған. Кенже балаға үлкен бауырлары қамқорлықпен қарайды. Кенже келіннің де атқарар міндеті зор. Осылайша қара шаңырақ басқа жасы үлкен туыстар үшін де қадірлі әрі қасиетті үй ретінде саналған. Әке шешені асырау, қартайған кездерінде бағып қағып қамқор болу осы кенже ұлдың міндеті болып есептеледі. Әкесі бар кезінде немесе ол қайтыс болғаннан кейін де осы үй, яғни қара шаңырақ, батыр, би, әулие, молда тағы басқа сыйлы кісілердің түсетін үйі болған. Сол ауылдың адамдары алыс сапарға аттанар алдында немесе алыстан адам келсе, сол үйден ырым қылып дәм татады. Атақты адамдардың қара шаңырағын бірнеше жүз жыл өтсе де, ел жұрт есінен шығармай айтып, оны тәрбие мектебі ретінде пайдаланып үлгі қылған. Хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз. Мен студияның қонақтарына сұрақ қояйын деп едім. Тыңдап отырмыз. Дәстүр бойынша қара шаңырақта кенже ұл қалу керек, ал қазіргі уақытта бұл үрдіс дұрыс сақталмай жатыр. Оған не себеп? Отбасындағы тәрбие әлсіз бе, әлде дәстүріміздің көмескіленіп жатқаны ма? Көрермен, рахмет сұрағыңызға. Өзіңізді таныстыра өтіңіз. Қай жақтан хабарласып отырсыз, есіміңіз кім? Байланысымыз үзіліп кеткен сияқты. Көрерменнің сұрағына жауап бере кетсеңіздер. Жалпы әр заманға қаратай адамның да тұрмысы бейімделіп отырады ғой. Біз қазір басқа қоғамдық формацияда өмір сүріп жатырмыз біріншіден. Мына Совет үкіметінің 70 жыл бұл ұжымдастыру, тағы басқа дүниелер, содан кейін урбанизация дейміз, жаппай қазақтың қалаға қоныс аударуы, өзінің туып өскен ағайын туыстың ортасынан қол үзіп ұзап кетуі, содан кейін қазір мынау жаһандану заманында шекаралардың ашық, жастарға көп мүмкіншілік беріп жатыр, шетелге барып оқу, білім алу, қызмет істеу. Осындай көптеген себептерді бүгінгі таңда айтуға болады, бірақ соның ішінде менің ойымша басты бір үш себеп бар. Ол ең бірінші себеп отбасындағы тәрбие. Туғаннан ата-ана баланың құлағына құйып тәрбиелеп отыру керек. Не ексең, не ексең, соны орасың деген. Жас бала ол губка тәріздес сіңіре береді. Айтқан дүниені миына құйып алады. Мысалға кішкентай балаға гүлді көрсетіп, мынау гүл, бұны үзуге болмайды десең, ол бала басқа жапырақты шөпті жұлса да, гүлге келгенде мынау гүлдеп айналып өтіп кетеді. Ол тәжірибеде бар дүние.
Сол сияқты, сен қара шаңырақтың иесісің, сен осы отбасына ие болып қаласың, сен қартайғанда бізді бағып қағасың, осы отбасына бір жақсы келін керек деп, бұрынғы әжелер институты, апалар институты, мына жеңгелер, сондай қазақта қалыптасқан дәстүрлі орта бұзылғаннан кейін осы тәрбие бұзылды. Сондықтан жаңағы кейбір кенже балалар барып өз қалаған мамандық бойынша білім алады. Ол қайтып ауылға оралайын десе, оның мамандығы бойынша жұмыс жоқ. Ата-анасы ауылдан кеткісі келмейтін жағдайлар болады. Ондай жағдайда басқа бала шаңыраққа ие болып қалып жатады. Бұл да қоғамның бір мына осы өзгеруі, ол да өз әсерін тигізді. Сонда Ғабит аға, сіздің айтпағыңыз. Енді үшінші, менің айтайын дегенім, жаңа екінші, енді үшінші себеп менің ойымша, кейде ене менен келіннің арасындағы байланыс. Баланың бұл да арын айналып келгенде тәрбиеге байланысты болып жатады. Бала келіннің қабағына қарап, келін мен ене сиыспаса, ондай үйде шаңырақта береке тыныштық болмайды. Сондықтан ата-ана амалсыз қай бала, қай келін жайлы соны таңдауына тура келеді. Менің ойымша негізгі осындай бір себептер бар. Демек, Ғабит аға, сіздің айтпағыңыз, ата-анасына кім жақсы қараса, иә? Ең бастысы тәрбие. Негізі міндетті емес, кенже ұлы қалу керек деген, иә? Бейбіт аға, сіздің ойыңызша, мысалы, қазақта енді жаңағыдай бір өзім қатып қалған қағида болып қалған сияқты, иә? Кенже ұл қалу керек болды деген сияқты. Енді жалпы қазір қазақ ұғымында енді мына қара шаңыраққа деген құрмет, оны қасиет тұту ұғымы бар қазақта. Қазір енді бірақ енді заман басқа ғой, қазір ағым басқа. Енді ана тас дәуірінен бері тартпасек, қазір технологияның заманы, дамып тұрған заманы. Енді жалпы мен өзім есептеймін, ойлаймын. Енді жаңағы үлкен ұлдары отау-ота көп, жаңағы еншісін алып бөлек кеткеннен кейін кенже ұл ата-анасымен қалады ғой. Егер олардың арақашықтығы алыс болып жатса, жаңағы 10-15 жыл болып жатса, енді ата-анасымен бірге тұрып жатқаннан кейін кенже ұл міндетті түрде жаңағы ата-ананы бағу, қағу, оған қамқорлық жасау тікелей сол кенже ұлға жүктеледі. Енді қазір заманда жаңа ағамыз айтып өтті ғой, енді әртүрлі жағдайлар болады, әртүрлі тағдыр болады адамда. Кейде жаңағы қызмет бабына байланысты, оқу орнына байланысты ауылдан жаңағы кенже ұлы қызмет бабымен басқа қалаға кетуі мүмкін. Ондай кезде енді ондай кездерде бәрібір де жұмыс керек қой. Қазіргі заманға сай мысалы өмір сүру керек, иә. Ол ауылда мысалы жұмыс жоқ жерде отыра берсе, оны орнын ауыстырып жаңағы өзінен тетеп өскен үлкен ағасы болуы мүмкін. Е болмаса тұңғышы болуы мүмкін, сол шаңыраққа ие болып қалады. Е болмаса өзінің туған бауырлары болмаса да өзінің ағайын бауырлар болады ғой, бір атадан туған. Сол ағайын бауырларға да үлкен шаңырақ қой, біздің ата бабаларымыз өсіп өнген әулет қой деп жаңарымдап сол кісілерге қалдырып кетті. Ал енді бұрындары осы қара шаңыраққа кәдімгідей талас болатын, иә. Ал қазіргі уақытта бұл дәстүр кәдімгідей бір шеттетіліп қалған сияқты. Қазіргі уақытта бөлек шығуға асығып, соған тырысып жататын жаңағы балалар да бар, иә. Мысалы, сен емес, жаңағы мен емес, сен қара деген сияқты, иә. Бұл жаңағы заман талабы ма, жоқ әлде шынымен де осы біздің қара шаңырақта кенже ұлдың қалуы деген жалпы дәстүріміз жаңағы жоғалып бара жатыр ма? Ол енді заман дегеніміз уақыт қой. Ол уақыт қалай сырғып өтті, солай сырғып өтіп жатыр. Уақыттың бұған еш қатысы жоқ. Бұл негізі тәрбиеден басталатын дүние, бірінші. Екінші, қоғамдық ортаға байланысты. Қазақтың қаймағы бұзылмаған қоғамы ол кезеңдегі біз айтып отырған басқадай болған еді. Өйткені алысқа мынау қызмет қуып, оқу қуып кететін кездер ол кезде болған жоқ қазіргідей. Ол бір жаққа барып оқыса да ауылына қайтып келетін болған. Мысалға қазіргі заманғы журналистиканы алайық. Бір кенже бала журналист мамандығын қалады. Ол ауылға қайтып келіп не істейді? Оның қызметі жоқ, жұмысы жоқ.
Amalsız ol, sol kalalı yerde, osu teledidar bar yerde, son tañda bağdarlamalar bar yerde, tañda ona tura keled. Bu ömürdün şındığı. Sodan keyin ата-аналары бундай жағдайда қара шаңырағын тастап кеткісі келмей жатады, иә. Ата-ана қара шаңырақтан кеткісі келмейді. Әлі күш-қуатымыз бар, отыра берейік. Қартайып жатсаң көрерсіңдер ғой дегендей, әлі біздің ауылдарымызда қаншама қазір ата-ана, мысалы, 3 ұлы болса, 3 ұлы да қалада жүр. Ата-анасы ақырындап сол малын бағып тұрып жатқан. Ондай қазір әрбір 10-шы отбасы деп айтсақ болады ауылдардағы. Өйткені бұл мына қазақ қоғамының қаймағы бузулду, өзгерді, жаңа дәуірге қадам бастық. Сондықтан бүкіл әлемнің елдері сияқты бізде жаңа дәуірде жаңаша осы кішкене тәрбиемізді бейімдеуіміз керек. Менің ойымша, ол дәл қазір ғана пайда болған дүние емес, бұрын да қазақ қоғамында болған. Егер тарихты алатын болсақ, Әбілқайыр ханның, кіші жүздің ханы Әбілқайырдың қай ұлын үш ұлы болады ғой. Нұралы, Ералы, Айшуақ. Сонда осы қайсының мұрагер болғанын тиіс деп Ботай бәйбішесімен ақылдасады. Сонда бәйбішесі айтады. Нұралыны мұрагер қып таққа отырғызсаң, мауыты шапан киерсің. Ералыны отырғызсаң, күнде жауға тиерсің. Ал Айшуақты отырсаң, енді мәдени тілмен айтқанда ат үстінен дәрет сындырасың дейді. Сонда ата-ана балаға сыншы. Баланың мінез құлқын біледі. Әрбір отбасы шағын мемлекет. Ол жаңағы хандық мұрагерлікті айтып тұр, бірақ отбасының ішінде де сондай қалыптасқан дәстүр бар. Сонда қай ұлы сол шаңыраққа жайлы, қай ұлы тіпті кенже ұлының мүмкін ақыл ойы шама шарқы да ие болып қалуға жетпеуі мүмкін. Қара шаңырақ киелі ұғым, мал жан, шаңырақ, ол отбасына келетін адамдар, сөз жерге түсіп, тіпті той жасалсын, Құран оқылсын, соның бәрін реттеп отыратын ақылды келін, ақылды бала. Сондықтан да қазақ қоғамы да реттеп отырған, ол осы қалыптаспаған, көбінесе әрине кенже ол ата-анаға жақын болғандықтан, бірақ енді ол қатып қалған ұғым емес менің ойымша. Ол жаңағы хандарда да болған, ол қараша қазақта да болған, әр отбасында да болған. Оған демек үлкен ұлы да, ортаншы ұлы да, одан кейінгі де ұлдары әрине ие бола алады дейсіз ғой, иә? Мына орыста мақал бар: рыба ищет где глубже, человек где лучше дейді. Адам жанға жайлы өмір сүргісі келеді. Қай баласы жанға жайлы, қай баласы сол шаңыраққа лайықты, менің ойымша сол ие болу керек. Енді қазіргі кезде өзімізде жаңағы естіп көріп жүрміз, ауылдағы ағайын туыстар ата-анасы енді жаңағы қайтыс болғаннан кейін бұл қара шаңырақты жаңағы кімдікі, менікі деген бөліс. Жаңағы мен тұруым керек, мен кенже ұлымын, бірақ одан кейін жаңағы ортаншылы немесе үлкен ұлдары, мен осы үйге жаңағы жаңағы баяғыдан бері тұрып келе жатырмын, көп еңбегім сіңді деп жаңағы кенже ұлды, жаңағы інілерін қуып жіберіп жатады, иә? Осындай да жағдайлар орын алып жатады. Егер біз заңға сүйенетін болсақ, қазіргі заңдарымызға сәйкес мұрагерлік құқық деген дүние бар. Ата-анасы көзінің тірісінде кімнің мұрагер екенін анықтап, ертең біздің көзіміз жұмылғасын, осы балалар артымыздағы дүние мүлікке таласып жатпасын, шаңыраққа таласып жатпасын деп көзі тірісінде жаңағы бөліп қояды. Әйтпесе бұрынғы қазақи ұғыммен келетін болсақ, онда да ата-анасы қай баласын бөлек шығарғысы келеді. Қазақта енші деген сөз содан қалған ғой. Мына еншісін береді. Енші деген сөздің ар жағында ен, емден. Жаңағы малына ен салып, әр баласының өзінің ені болады, малға салатын. Содан кейін міне еншіңді ал да шырағым, сен бөлек парасың. Бұл енді шаңыраққа сен таласпайсың деген ұғым ғой. Еншіңді алып бөлек шыққаннан кейін ол қасиетті. Ал қазіргі заманға сай ол заңмен реттеліп отыруы тиіс. Ал енді әрине өмірде бәрі бірдей стандартты бола бермейді біз ойлағандай. Әртүрлі жағдайлар бар дейсіз ғой. Бейбіт аға, енді сіздің отбасыңызда қалай? Сіз үйдің кенжесісіз бе? Әлде қалай? Енді жалпы мен ортаншысымын. Біздің үйде үлкен ұл бар, одан кейін қыз, одан кейін мен, менен кейін тете өскен кенже ұл Дархан. Енді қазіргі таңда біздер қызмет бабына байланысты. Мысалға мен дәстүрлі әнші болсам, мен үлкен шаңырақ Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясын бітірдім. Бұл мамандықпен біз ауылда отырып жаңағы қызмет көрсетуге мүмкіндік жоқ. Егер мен барып ол шаңырақта отыратын болсам, жаңағы атадан мирас болып қалған дәстүрлі ән өнеріміз ғой, ол тұншығып буынып қалуы мүмкін. Сол себеппен мен
Осы мүмкіндік бар қалада, оны насихаттауға. Енді сіздің кенже ініңіз бар? Енді қазір кенже інім, ол да актер. Ол актер ана Алматыда. Ол да жоқ дейсіз ғой Қарашаңырақта. Ол кісі де жаңағы драма актері, кино актері. Ол да қызмет бабымен жаңағы басқа қалаға көшіп кеткен. Мұхтар әуезов театрында істейді, Алматыдағы драма театрында. Енді үлкен ұлы да сондай қызметпен басқа қалада. Қыз осы қалада. Енді бұл жағдайда Қарашаңырақ бірақ бос қалған жоқ. Менің әкемнің кіші інісі, маған кіші әке болады ғой, ортаншы әкем. Сол кісінің ұлы менімен тетелескен Мәди деген. Соған жаңағы сол Қарашаңыраққа ие бол деп соған аманаттап тапсырдық. Қазіргі таңда ауылға баратын болсақ, Қарашаңырақта аунап қонап сол өзіміздің әулет, біздің ата-бабаларымыз туып өскен жерде емін-еркін. Бәрібір де бір туыстарыңыз отыр ғой, иә, сол Қарашаңырақта. Өзіміздің туған туыстар, ағайынның балалары отыр. Рахмет. Бір ақылға, бір шешім, ортақ шешімге келіп осылай шештік. Шешкен дүние. Рахмет Бейбіт аға, ардақты ағайын. Бүгін біз тікелей эфирде жұмыс жасап жатырмыз. Сұралғының бүгінгі тақырыбы Қарашаңырақ деп аталады. Хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз 4017-57, ал қала коды 872-82. Дәл қазір бізде жарнама, біздің арнадан ауыспаңыздар. Жолға жүгіріп шығуға, жолда ойнауға тыйым салынады. Елімізде жыл сайын 100 деген адам көлік астына түсіп, қаза табады. Соның ішінде балалар да бар. Жолда мұқият және сақ болыңыз. Жолда жүру ережелерін сақтаңыз. Бұл сіздің өміріңізді сақтайды. Біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Қымбатты көрермен, бізге хабарласыңыздар. Бүгінгі біздің тақырыбымыз Қарашаңырақ деп аталады. Енді айтыңыздаршы, жалпы қазіргі уақытта осы Қарашаңырақ деген дәстүр жоғалып бара жатыр дейміз, иә. Мысалы, қазіргі қарттар үйінің көптігі осының бірден бір себебі емес пе? Қалай ойлайсыздар? Бұл көп нәрсе тәрбиеге байланысты деп мен сөзім басында да айтқан едім. Баланы туған күнінен бастап тәрбиелеу керек қой. Сондықтан да отбасында мейірім, отбасында жылу, отбасында жауапкершілік, отбасында сол қайырымдылық деген ұғымдар бала күнінен құлағына сіңіп өссе, ол балалар еш уақытта ата-анасын әрине тастап кетпейді. Енді түрлі жағдайлар менен жалғыз баласынан айырылып қалатындар, басқа дүниелер болып жатар. Бірақ жаңағындай 8 баласы бола тұрып, кейде ата-анасының қарттар үйінде жүрген жағдайлары бізде қоғамда бар дүние. Өкінішке орай. Бұл сол жас кезден ата-ананың жіберген кемшілігі деп ойлаймын тәрбиедегі. Енді айтып жатады ғой, ата-ана 10 баланы асырай алады, 10 бала бір ата-анасын жаңағыдай асыра алмайтын дәрежеге жетіп жатырмыз қазіргі уақытта деп. Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Сіз тікелей эфирдесіз, көрермен, саламатсыз ба? Сәлеметсіздер ме? Саламатсыз ба? Бүгінгі эфирдің қонағына сұрақ қояйын деп едім. Тыңдап отырмыз. Алдымен өзіңізді таныстыра өтсеңіз, қай жақтан хабарласып отырсыз? Алакөл ауданынан хабарласып тұрмын, есімім Меркежан. Бейбіт мырза, сіз Қарашаңырақта кенже ұл қалу керек деп айтып жатырсыз да, сіз өз ұлыңызды осы дәстүрді жалғастырушы ретінде тәрбиелеп жатырсыз ба? Рахмет көрермен хабарласқаныңызға. Көп-көп рахмет сұрағыңызға. Дәл осы мәселеде енді біз өзіміз өнерлі отбасы болғаннан кейін баламды қазақи дәстүрмен жаңағы қолына домбырасын ұстатып, оны ән жерді айтқызып, күйлерін шерткізіп, қазақтың қандай салт дәстүрі болмасын, оны бойына сіңіріп өсіріп келе жатырмыз. Қолымыздан келгенше әрине баламен тікелей жаңағы рухани байланыс. Бізде үнемі ол қазір біздің дәстүрімізге айналған. Баланың қолына қазіргі таңда жаңағы тек телефонды ұстатып қойып, одан кейін ол баланы мектебіңе бар, мектебінен келдің,
деп балага башка мугалимдер сабак берип жатыр го деп гана карап калмау керек. Калмау керек. Ата-ана мен, әкесі мен, анасы мен тікелей рухани байланыста болу керек. Сондай салт-дәстүрді бойына сіңіріп өсірген бала кейін ол ата-анасын тастап кетпейді деген 100% сенім. Аха, осы қара шаңырақ жайында сіз балаларыңызға айтып отырасыз ба? Әрине. Жоқ әлде бұндай әңгіме қозғалмады ма? Қозғалады, қара шаңырақ жайында әңгіме қозғалады. Ауылға барып міндет түрде топырағына орнатып, бұл жерде біздің ата-бабаларымыз өскен, оның тарихымен таныстырды. Бұл жерде мен тұрғам деген сияқты. Мен тұрғам, менің әкем, менің әкемнің әкесі тұрған біздің бүкіл әулет осы үлкен қара шаңырақтан жаңағы өсіп өнген. Қазір осы күнге соның арқасында жетіп отырмыз. Жалпы айтып отырамыз. Шаңырақта бұл аңды қозғалады міндетті түрде. Енді тағы мынандай бір мәселе бар, иә. Кенже ұлы да емес, үлкені де емес, қай келін жақсы болса, сол келін жаңағыдай сол қара шаңыраққа ие болып қалады деп жатады. Бұл қаншалықты дұрыс? Неге қазіргі қоғамда осы бізді жаңағы келінге байланыстырып қойды қара шаңырақты жалпы? Енді жаңа өзіңіз басында айтып кеттіңіз, иә, келін мен ененің арасындағы бір көзқарастар дұрыс емес болса да осындай бір мәселе туындайды деп. Бұл жерде жаңағы бейбітке қойылған сұраққа байланысты да өз ойымды айтқым келіп отыр. Мен отбасында үлкен ағам болды, марқұм қайтыс болып кетті, ол кісі 8 бала болды, қазір жетеуіміз бармыз. Менің алдымда 3 әпкем бар. Содан кейін мен ұл туғанда әкем өзінің атына жаздырып апты. Бұрындары аталарының атына, сосын әкесінің аты деп, тегі әкесінің аты. Ол кісі қоймай жүріп, сол ақаш бөліміне барып, Тұрсынбай, ғабит Тұрсынбайұлы деп аты жөнімді жаздырған екен. Содан бала кезімізде, кішкентай күнімде менің есімде, ол кісі әкем де марқұм иманды болсын 13 жасымда қайтыс болып кетті. Бірақ сол кезде айтып отыратын, өлсем осы ғабиттің шаңырағынан шықсам арманым жоқ. Осы шаңырақтың иесі сен боласың. Сіз кенже ұлсыз? Мен кенже емеспін. Бірақ сізге айтып отырады. Менен кейін бір қарындасым, екінім бар, біз жеті ағайындымыз. Бірақ әкем менің құлағыма сөйтіп құя берді. Кішкентай күнімнен құлағыма құя берді. Мүмкін сондықтан да біз жауапкершілікті, мысалға, көбірек сезінген шығарымыз деп ойлаймын. Кейін әкем қайтыс болды, одан кейін үлкен ағамыз жазым болып қайтыс болып кетті. Мен әскерге оқу бітіріп, әскерге барып келдім. Ол кездерде әрине ауылда үйде екі інім, қарындасым болды анамыздың қасында. Кейін олар оқуға келді, үйлендірдік, бөлек шығардық. Қара шаңырақ қазір? Қара шаңырақта, енді анамызда 10 жыл бұрын дүниеден өтіп кетті. Бірақ анамыз рұқсат сұрады, кіші інім үйленген кезде, үйлендіретін кезде, ол кісі айтты. Әкең енді сенің қолыңнан шықсам арманым жоқ деп айтушы еді. Бірақ мына кіші ұлдың қасында болайын, келінді тәрбиелейін, сендер қалыптасқан отбасысыңдар, сен ренжіме, мен осы кіші ұлымның қасында болғаным дұрыс шығар деп жаңадан отбасы болып жатыр деп. Соменен сонда сонау кездегі әкелеріңіз айтқан дүниеден кәдімгідей рұқсат сұрады, иә? Қандай тәрбие бұл жерде? Содан анамыз кіші інім Мұхиттің қолында тұрып, сол дүниеден озғанша сол кіші келінмен тұрды, бірақ барлық келіндерімен де тату тәтті, жақсы өмір сүрді. Менің ойымша бұл да сол ең бірінші келіннің ұшқан ұясынан, отбасынан алған өнегесі тәрбиесіне байланысты. Және екінші түскен жерінде, қазақта сөз бар, жақсы жерге түскен келін келін, жаман жерге түскен келін келсап дейді. Оны келсаптай тоқпақтай берсең, ары да бері де бір күн оның да беті ашылады, оның да тілі шығады. Сосын ол ата енемен келін жақсы болмайды. Рахмет, ғабит аға, сөзіңіз аузыңызда. Бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен. Көрермен, біз сізді тыңдап отырмыз. Саламатсыз ба? Сауалыңызды қоя беріңіз. Алло, сәлеметсіздер ме? Саламатсыз ба? Мен мына жақта пікір білдірейін деп едім. Жалпы
Kazak halkı kenje balanı erikşe meyirimge bölüp ösürgen, erikşe közkarasıpen jañağıdai. Sen erteñ şañıraktıñ esiñ degen uğımdı kulağına kuyup ösürgen ğoy, sonuqtan men de solay oylaym. Kenje bala ol jañağı ake şişesinin kamporşısı, kartayganda solardıñ janında bolıp bağatın da sol dep bilemin. Kenjesi jañağı üydiñ kenjesi jaşı kişi bolganmen jolı ülken dep bilem. Өзіңізді таныстыра өтіңіз. Аха, Алматы облысынан Ақжарқын болады есім. Аха, Ақжарқын, сізге алғыс білдіреміз өзі ой-пікіріңізбен бөлісіп жатқаныңызға. Рахмет хабарласып жатқаныңызға. Жалпы айтыңыздаршы, түтіні бөлектің тәрбиесі бөлек деп жатады, иә? Соңғы кезде қасиетті қара шаңырақ деген сөзге сәл де болса сызат түскендей ме? Қалай ойлайсыздар? Енді мүмкін жаңағысы тәрбие деп жатырсыз ғой, мүмкін осы салт-дәстүрімізді қайта жаңғыртсақ. Мысалы, бізді экранның арғы жағында қаншама көрермен көріп отыр, иә? Мысалы, ауылдағы қара шаңырақтарын тастап, енді әр түрлі жағдай деп айтып жатырмыз ғой, ауылдағы жаңағы қарт ата-анасын тастап осы қалаға келіп жатыр, иә? Мысалы, бұрынғы кезде қаланы асырайтын ауыл деп жатады, иә? Қазіргі кезде тіптен ондай дүние жоғалып кеткен сияқты. Бейбіт аға, өзіңіздің ойыңызды айтсаңыз. Енді жалпы көп дүние мен ойлаймын, ер азаматқа байланысты деп. Ер азамат үйдің тірегі, әйел үйдің жүрегі деп жатамыз ғой. Енді өзі ақылды, парасатты сондай жақсы азаматтар өзінің ақылына сай жаңағы өмірлік жарын таңдап алып жатады. Ал енді кейде енді әртүрлі тағдыр болады ғой. Кейде қателесіп жатады. Сол кезде жаңағы үйде әйел адамның сөзі жүріп отырады. Енді қазақта жақсы сөз бар ғой. Ата-ананың батасын алмаған, ата-ананың разылығын алмаған адам қанша жерден Құдайға құлшылық жасаса да, ол жаңағы жәннатқа аттап қадам баспайды деп. Сол секілді мына алтын басты әйелден бақыр басты еркек артық деген бар қазақта. Ол дәл айтылған. Мына қанша жерден жақсы мықты әйел болса да, ол ер азаматының разылығын алмай, қанша жерден құлшылық қылса да, ол да жаңағы Алланың разылығын алмайды екен. Бейбіт аға, сіздің сөзіңізден түсінгеніміз жалпы осы ата-анасын тастап қалаға көшу, жаңағы көшудің бірден бір себебі жаңағы әйел адамға да байланысты деп отырсыз ғой, иә? Кейде әйел адамның сөзіне еріп кетіп жататын болады. Ол ер азаматтың тілін алмай жатады. Тілін алмағаннан кейін ол түбі жақсылыққа алып келмейді, ол ажырасуға алып келіп жатады. Осындай сәттерде жаңа ойран болып жататын. Енді бұл жерде ер азаматтың да бір сана сезіміне байланысты сияқты. Егер де ол жаңағы өзінің жаңағы өмірлік жарын тыңдата алмаса, иә, соның сөзіне еріп кетсе, онда бір түптің түбінде бір тәрбиеге келіп тірелетін сияқты. Айналып кетеді. Иә. Ардақты ағайын, дәл қазір кезекті бір бейне материалға берсек, одан кейін сұхбатымызды жалғастырамыз. Қара шаңырақ халқымыздың салт-санасындағы қасиетті ұғымдардың бірі. Ол мұрагерлік жолмен ұрпақтан ұрпаққа көшкен киелі үй. Дәстүр бойынша оған кенже ұл ие болады. Қара шаңырақта отырған азамат атадан жалғасқан бақ берекенің ұйытқысы ретінде сол әулеттің қадірлі азаматы саналған, барлығы құрметпен қараған. Бұрындары ұл келіндер қара шаңырақты басуға таласатын болса, қазір шамасы келсе бөлек шығуға тырысады. Мұнда келеңсіздіктердің көбі бүгінгі қоғамдық өмір салтынан туындаған кереғарлықтар екені рас. Тұрмыс тауқыметімен қала жағалап кететін кейбір қара шаңырақ иесі кенже ұлдың соңынан көп ата-ананың бара алмайтыны белгілі. Олай болса, ата-анасын бағып күте алатын ағайындының бірі құтты ұяда қалып ата дәстүрді жалғастырса, оның несі айып? Хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Саламатсыз ба? Саламатсыз. Саламатсыз ба? Ассалаумағалейкум, Бейбіт аға, мен сұрағым бар еді. Аха, тыңдап отырмыз. Есім Бейсбай Төрет Қалғылы, Талдықорған қаласының тұрғынымын. Осы қара шаңырақта
kim kalu kerek degen baylanıştı öz oyunu bildire ketin degem. Ya, tıңдап отырмыз. Menimşe ne kenje bala emes, ne kimning şarbaşılıktan äkesinden kalgan bir şarbaşılık bolu mümkün, äkesinden kalgan bir kasıp bolu mümkün. Menin oyumşa sonu kay balası iger aladı, ar karay döngiretip alıp kete aladı. Sol kalu kerek dep oylaym. Belgili bir zaңдылык emes, nemese kenje bala degen sekilşi. Tağım. Kalay karaysız degen sorak koyum kelip. Bolgan рахмет хабарласканыңызга. Көп рахмет. Буган толугу мен келесем, менин оюмду дөп басып айтып отур. Жаңагы ауылдагы мисага бул егистик бар, жереги бар, соган аңгайы, ептилиги бар, ар карай дөңгөлөтүп алып кететин кандай да бир уул болу керек. Энди жеке биздин отбасыбызда жана тууган акемдин иниси, киши акемдин уулу менин тети өскөн, азмади ар карай сол шарбашылыкты дөңгөлөтүп аткетүүгө икеми бар. Сол шаңыракта отыр қазір. Толығымен келісемін деп. Бұл тек қана ауыл қазағына байланысты емес. Біз енді болмыстан қашып құтыла алмаймыз. Бұрын қазақ тек қана ауылда өмір сүрген болса, осы күні мысалға қалада негізінен басым көпшілігі қазақтар, тіпті Талдықорған қаласының өзінде алайық. Ал енді қалада да кәсібі бар. Одан әкесінен қалатын мұрасы бар. Ол фирма бола ма, бір завод бола ма, фабрика бола ма. Қандай да дүниені сол жаңағы баласы атасының, әкесінің мұрасын жалғастыруы керек қой. Қара шаңырақ деген ұғым ол бүгінгі таңда тек қана ауылға қатысты. Сол мынау менің ауылымда ата-бабам отырған жер, осы жерден қатып қалу керек, шықпау керек деген ұғым емес қой. Біз қазір өнеркәсіпке ұмтылуымыз керек, жаңалыққа ұмтылуымыз керек, бүкіл әлемдік озық технологияларды игеруіміз керек. Сондықтан да бұл қалалы жердегі де қазақтың проблемасы. Себебі сол көбінесе қалада тұрғандықтан ағайын туыспенен арасы суып кетіп, байланысы үзіліп, балалар жат, суық болып, ағайын бір-біріне жат болып кетіп жатады. Ал енді бұл жағдайда да қайта айналып келіп айтатыным, мұның бәрі тәрбиеге байланысты. Ол мейлі бизнесмен болсын, ол ауылда қарапайым шаруа, малшы болсын, жұмысшы болсын, қандай болса да ең бірінші адамгершілік тәрбиесі отбасынан басталу керек. Ардақта ғайын, сіздің ойыңызша қалай, қара шаңырақта қай баланың қалғаны дұрыс? Өз ойларыңызбен бөлісіп, бізге қоңырау шалыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз 40-17-57. Біздің хабарымыздың да аяқталуына бірер минуттар қалды. Енді хабарымызды қорытындыласақ. Бейбіт аға. Енді қазіргі қоғамда қандай заман болмасын, киелі қара шаңырақ деген ұғым қазақтың ойынан еш уақытта кетпейді, кетпегенде тек қана рольдер ауысып жатады. Айтпақшы, оған үлкен ұл ма, кіші ұл ма, ортаншы ұл ма, е болмаса туған ағайынның ұлдары тұра ма. Шаңырағымыз биік, ел аман, жұрт тыныш болсын деймін. Жалпы осы дәстүрімізді қайта жаңғырту үшін не істеуіміз керек? Бұны келер ұрпаққа отан отбасынан басталады дейді ғой. Балаға, бала кезінен жаңағы тәрбиені беру керек, бойына сіңіру керек, жаңағы кішкентай шыбықты қалай есең өскенде солай қатады дейді ғой. Жасыңда өнер білмесең, өскенде өнер білмесің, бәйтеректей қайыспай қақырайып тұрған дейді. Ол бала кезінде берілмеген тәрбие өскеннен кейін жаңағы ол бойына сіңбейді. Жаңағы жасында байқар жоқтың қартайғанда айтар жоқ деген осыдан туындайды мақал мәтелдер. Демек, қазіргі біздің салт-дәстүріміздің барлығының жойылып, жоғалып бара жатуының бірден бір себебі тәрбие. Демек, біз тәрбиемізді реттеуіміз керек. Ғабит аға, өзіңіз не дейсіз? Халқымызда атадан ұл туса игі, ата жолын қуса игі деген сөз бар. Ал ұлды дүниеге алып келетін ана. Тәрбие ана сүтімен беріледі, ана тілінде. Егер туылған ұрпақ дүниеге келген, ол өзге тілде білім алып, өзге тілдің салт санасын, тәрбиесін бойына сіңірсе, ұлттық болмысымыз бұзылады. Жаңа сіз айтқандай, ұлттық салт санамызға сызат түскені анық. Ол жай ғана сызат емес, ол үлкен бір жыра деп айтуға болады. Оны қалпына келтіру үшін осы әрбір отбасынан
аналарымыздын осы бесікті түзеуінен басталатын дүние деп есептеймін. Сондықтан да жұмақ ананың табанының астында деп бекер айтпайды ғой. Аналарымыз, әкелеріміз отбасынан осы баланы дұрыс жолға салса, салт-дәстүрімізді құлағына сіңіріп өсірсе, адамгершілік құндылықтарды бойына құя білсе, нағыз рухани жаңғыру деген осы. Рахмет, бүгін студиямызға келіп, осындай әдемі, әсерлі әңгіме айтқандарыңызға алғыс білдіреміз. Ардақтағайын, осымен біздің хабарымыз аяқталды. Жалпы, қара шаңырақ қандай қасиетті ұғым? Біз осы қара шаңырақты қастерлеп, қадір тұта білуіміз керек. Балалық шағымыз өткен ыстық ұяны сағынғанда аунап, қунап, мауқымызды басып қайтатын киелі мекенге кім ие болып қалса да, жаман ат келтірмейтіндей болса құба-құп. Осымен біздің хабарымыз аяқталды. Мен өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасам. Сау болыңыздар.